Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы интернет технологиялар, сервистерді виртуализациялау. Жалпы бұл дәрісті біз өткен сабақта бастаған болатынбыз. Жоспар бойынша қарастырылған сұрақтардың бірінші интернет технологиялар өткен 7-ші дәрісте қарастырылып кетті. Енді бүгінгі қарастыратын екі сұрағымыз бұлттық технологиялар. Яғни виртуалды есептеу қызметтері және сервистерді виртуализациялау сұрағын қарастыратын боламыз. Бұлттық технологиялар. Бұлттық технология дегеніміз қызмет көрсететін әртүрлі ұғымдардан тұратын үлкен бір тұжырымдама. Бұлттық технология тұтынушыға интернет арқылы онлайн жағдайында деректерді өңдеуге мүмкіндік береді. Бұлттық технологияны жүзеге асыратын серверлерді есептегіш бұлттар деп атайды. Жалпы есептегіш бұлттар бірнеше түрлерге бөлінеді. Бірінші жеке бұлттар. Жеке бұлттар жеке кәсіпорындарының өзіне ғана сондағы жеке тұлғалар мен олардың тұтынушыларының жұмыс істеуіне арналған инфрақұрылым. Жеке бұлттар сол кәсіпорынның өздеріндегі серверлерде орнатылуы мүмкін. Екінші ортақ бұлттар. Ортақ бұлттар көпшілікке арналған, олардың интернетте еркін жұмыс істеуіне арналған инфрақұрылым. Интернет желісіндегі Google, Yahoo, тағы сол сияқты электрондық почта жүйелері, Facebook, Twitter сияқты әлеуметтік желілерді ортақ бұлттардың мысалы ретінде қарауға болады. Үшінші қоғамдық бұлттар. Қоғамдық бұлттар ортақ мақсаттары бар қоғамдық тұтынушыларға арналған инфрақұрылым. Төртінші аралас бұлттар. Бұл екі немесе одан да көп бұлт түрлерінің аралас комбинациясы. Осы модельді географиялық түрде әр жерде орналасқан филиалдары бар, немесе көптеген бағдарламалық жүйелері бар ірі компаниялар қолдануы мүмкін. Жалпы осындай төрт бұлттардың түрі бар екен. Бұлттық технологияны пайдаланудың тиімді жақтары. Не үшін пайдаланамыз? Үлкен ресурстарды қажет ететін қиын есептерді шешу үшін тұтынушы өзінде жоқ көптеген серверлерді, бағдарламаларды бұлттар тарапынан пайдалана алады. Тұтынушы кез келген жерден, кез келген уақытта интернетке қосылған, кез келген компьютерлік құрылғымен өз дерек көздерімен жұмыс істей алады. Тұтынушы компьютерлік құрылғының осалдығына немесе жұмыс істейтін бағдарламаның тоқтап, бұзылып қалуына тәуелді болмайды. Тұтынушы өз дерек көздерімен басқа адамдармен еш қиындықсыз бөлісіп, олармен қосылып жұмыс істей алады. Жеке компьютердегі бағдарламалармен салыстырғанда бұлттық қызметтер көбінесе тегін, немесе бағалары айлық жарна ретінде өте арзан келеді. Кейбір жобаларды бұлтқа шығарудың тиімді болатын жағы аппараттық және бағдарламалық қамтамасыз етулерді администрациялауға, қолдауға, жаңартуға, лицензиялауға кететін шығындарды үнемдеуінде болып табылады. Сервистерді виртуализациялау. Жалпы шығындарды азайту кезінде бірнеше серверлерді пайдалануды оңтайландыру үшін IT инфрақұрылымды виртуализациялау керек. Виртуализация бұл виртуалды машинада бағдарламалық жасақтаманы қолдану, қосымша жабдық сатып алудың қажеттілігінсіз маңызды тапсырмаларды орындау үшін жүйелік ресурстарды қайта бөлуге мүмкіндік береді. Виртуализация түсінігі кең мағынада. Оны қолданатын адамдар үшін процестің немесе объектінің нақты жүзеге асырылуын оның шынайы көрінісінен жасыру болып табылады. Виртуализация өнімі пайдалану үшін ыңғайлы нәрсе. Шын мәнінде объектімен жұмыс істеу кезінде қабылданатынан өзгеше күрделі немесе бөлде басқа құрылымға ие.
Компьютерлік технологияда виртуализация термині әдетте есептеу ресурстарын абстракциялау және пайдаланушыны өзінің іске асырылуын жасыратын жүйемен қамтамасыз ету ретінде түсініледі. Қарапайым тілмен айтсақ, қолданушы объектінің ыңғайлы ұсынысымен жұмыс істейді және оған объектінің нақты қалай орналасқаны маңызды емес. Жалпы виртуализацияның екі түрі бар. Біріншісі платформаны виртуализациялау, екіншісі ресурстарды виртуализациялау. Платформаны виртуализациялау, яғни виртуализацияның бұл түрінің өнімдері виртуалды машиналар, нақты аппараттық және бағдарламалық жүйелер платформасында жұмыс істейтін кейбір бағдарламалық абстракциялар. Ал ресурстарды виртуализациялау бұл түрі қолданушыға арналған аппараттық ресурстарды ұсынуды үйлестіруге немесе жеңілдетуге және жабдықтың, пайдаланушылық кеңістіктің, желінің және тағы басқа кейбір абстракцияларды алуға бағытталған. Жалпы виртуализация не үшін керек деген сұрақ. Бірінші, виртуализация IT инфрақұрылымының жұмысын едәуір жеңілдетеді. Ресурстарды пайдалануды оңтайландыру арқылы өнімділікті арттырады. Техникалық қызмет көрсету мен басқару шығындарын азайтады. Типтік инфрақұрылымды құру уақыты күрт қысқарады және ақпараттық ресурстар, аппараттық және адамдық ресурстар ұтымды пайдаланылады. Екінші, маңызды сәтсіздіктерден қорғалған және апаттарға төзімді тұрақты жұмыс істейтін IT инфрақұрылымын құру. Жақсы жасалған виртуализация ортасының арқасында жоспарланбаған демалыс уақыты қысқарады және серверлерге немесе деректер қоймаларына қызмет көрсету үшін жоспарлы тоқтап қалулар болады. Сонымен бірге барлық IT қызметтері белгілі бір провайдермен байланыстырудан алшақтай алады. Үшінші, кезгелген деңгейдегі және IT инфрақұрылымды дамытудың кезгелген сатысында компанияның әртүрлі бөлімдері үшін немесе олардың клиенттері үшін есептеу ресурстарын бөлумен байланысты қандай да бір түрде немесе автоматтандырылған процестерді автоматтандыруды жүзеге асыруға болады. Осындай жағдайларда виртуализацияның қажеттілігі туады. Жалпы виртуализацияның пайдасы IT жүйелерін қолдау құнын төмендету, жаңа IT қызметтерді енгізу құнын төмендету, жаңа IT қызметтерді енгізу уақытын қысқарту, инфрақұрылымға қызмет көрсетудің қарапайымдылығы, жалпы IT жүйелерінің сенімділігін арттыру, инфрақұрылымды басқарудың ыңғайлылығын арттыру, төмен білікті жұмыс орындарының қысқаруы, біліктілікті арттыру болып табылады. Жұмыс орнын виртуализациялау. Виртуализация технологияларын қолданудың маңызды бағыты пайдаланушылардың жұмыс орындарын құру болып табылады. Бұл кезде негізгі жұмыс жалпы серверге түседі. Және пайдаланушы кіру құрылғысының экранында виртуалды компьютерде болып жатқан оқиғалардың бейнесін көреді. Бұл технология VDI деп аталады, яғни виртуалды жұмыс істерінің инфрақұрылымы деп аталады. Виртуалды жұмыс станциялары әр пайдаланушыға қажетті құралдарды бөлуге, бағдарламалық жасақтама лицензияларын ұтымды таратуға, жұмыс кеңістігіне тұрақты және мобильді құрылғылардан қол жеткізуге, ыңғайлы басқаруды және қауіпсіздік саясатын сақталуын қамтамасыз етеді. Жалпы виртуализация, яғни сервистерді виртуализациялауды бағдарламалар сервис ретінде түсінетін болсақ, ол қысқаша SaaS, яғни Software as a Service деп аталады.
Бұл тұтынушы бұлттарда орналасқан бұлт иелерінің меншігіндегі бағдарламалармен жұмыс істеу мүмкіншілігіне ие болатын бизнес модельдің бір түрі. Екінші, тұғырнама сервис ретінде. Бұл платформ SSRVICE, яғни қысқаша PaaS. Тұтынушы негізгі бағдарламаларымен жаңадан жасалатын, немесе сатып алатын бағдарламаларын бұлттарға қою мүмкіншілігіне ие болатын бизнес модельдің екінші бір түрі. Инфрақұрылым сервис ретінде. Инфраструктура SSRVICE, қысқаша EAAS моделі. Тек ірі кәсіпорындар пайдалануы мүмкін. Яғни EAAS моделі дегеніміз, тұтынушы өзіне керекті әр түрлі компьютерлік инфраортаны пайдалана алу мүмкіншілігіне ие бола алатын бизнес модельдің үшінші бір түрі болады. Бекіту сұрақтары. Бірінші, бұлттық технология дегеніміз не? Екінші сұрақ. Есептегіш бұлттардың түрлерін атаңыз. Үшінші, бұлттық технологияны пайдаланудың тиімді жақтары. Төртінші, сервистерді виртуализациялауды қалай түсінесіз. Назарларыңызға рахмет.